Шымкенттің маңында болған жол апатына құтқарушылардың көмегі қажет болды. Келеңсіз жағдай 21 тамызға қараған түнгі сағат 3:30 шамасында болған. Куәгерлер құтқарушыларға хабарласып, Алматы тасжолының бойында Шұбарсу ауылына жақын жерде жол апаты болғанын айтады. Оқиға орнына құтқару жасағының мамандары тездетіп аттанады. Анық болғаны, Мерседес көлігі жолдан шығып кетіп, көшенің шетіндегі қоршауға соққан. Күшті соққының салдарынан бетон бағана Мерседес көлігін басып қалды. Құтқарушылар сағат 4:30 шамасында арнайы құралдың көмегімен мыжылып қалған көліктің ішінен жарақат алған азаматты алып шығып, жедел жәрдем дәрігерлерінің қолына тапсырды. Құтқару операциясы таңғы сағат 5:00 шамасында аяқталған. Әзірге жол апатының не себепті болғаны белгісіз. Қазір полиция қызметкерлері оқиғаның қалай болғанын анықтауда. Шымкентте өзін-өзі ұрлау фактісі ашылды. Қалалық ішкі істер басқармасына қарасты Қаратау полиция бөліміне жергілікті тұрғын шағымданып келіп, ұлын белгісіз біреулер ұрлап кеткенін айтады. 1970 жылы туылған жергілікті тұрғын өзінің 1993 жылы туылған ұлын белгісіз азаматтар ВАЗ автокөлігіне отырғызып, алып кеткен туралы арызданған. Полиция қызметкерлері тез арада іздеуге кіріседі. Осы мақсатта тәжірибелі қызметкерлердің арнайы топта құрылды. Дегенмен жас жігітті ешкім ұрламаған болып шыққан. Іздеу барысында ол Шымкент қаласындағы жалдамалы пәтерлердің бірінен табылды. Анықталғаны, жәбірленуші өзінің ұрлану жайлы әрекеттерін достарының көмегімен өзі жоспарлаған. Жас жігіттің полицейлерге түсіндіруі бұл қадамға өзінің қарыздарын қайтармаудың жолын іздеген. Қазір полиция қызметкерлері көрінеу жалған ақпарат жеткізу оқиғасына қатысты қылмыссыз қозғады. Сотқа дейінгі тергеу тексеру амалдары жүргізілуде. Төлебе ауданының тұрғыны бір келі марихуанамен ұсталды. Есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасының қызметкерлері бұл азаматты Көкнар 2016 жедел алдын алу іс-шараларының шеңберінде ұстаған. Оған есірткі затын сатпақ болды деген айып тағылып отыр. Күдіктінің үйін тінтіген кезде есірткі заттары табылған. Үйін қарау барысында асхана бөлімінен 2 қағазға оралған пакет заттар, қонақ бөлмесінен 2 полиэтиленге затқа оралған шөп тәрізді хош иісті жасыл түсті есірткіге ұқсас заттар тәркіленді. Сот криминалистикалық экспертизасының нәтижесінде жоғарыда тәркіленген заттар 1 килограмнан астам есірткі заты марихуана екені анықталды. Қазір осы факті бойынша есірткі заттарын заңсыз дайындау, қайта өңдеу және сақтау фактісіне қатысты қылмыссыз қозғалды. Күдікті қамауда жатыр. Сотқа дейінгі тергеу амалдары басталған.